Иә, сонымен житель алам дейсің ба, алмаймын дейсің ба? Мен саған, мен сені күтіп отқаныма бір сағаттай болды ғой. Не дейсің сонымен, айта бер. Е, алам ғой, алам, давай, маған сата қойшы, қанша теңге сатасың? Е, енді бір стак алмаз болады енді. Бір стак қуасың ба? Бір стак болмайды, қуасың ба? Құры онда бір. Е, жынды ма, бұның ішінде не бар екен сен білесің бе? Қышын қарап көр, ішінде Майнкрафт бар, GTA 5 бар, и CSGO бар дегендей ғой. Давай өзің ойланып қарап көрсей сен. Е, ана көріп тұрмын ғой, бірақ мен чё-то алмайтын сияқты, мына кет құр бар. Е, жынды ма, құры бар деген емес, кетсең кет бар мына жаққа. Так, осының ішіне ме алмаз алып кете бердім де мен. Е, жарайды, жарайды, бір стак дейсің, бір стак ала қойшы. Осы тумбочканың ішінде бір стак алмаз бар өзі, алып кете бер. Так, все, жақсы саудаластық деген ойдамын, давай житель кеттім мен. Деп алдап сатып жібереміз ғой, ема, нашар ноутбук сатып жібергенсің ғой, короче, так, все, мен саған енді бізге сап қоя салайық. Йо, бәріңе ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Дарвин достар. Бүгінгі видеомызда көріп тұрғандарыңыздай мен жительмен саудаласып, сол бүгін ноутбугын сатып жібердім. Сол ноутбук деген уже бәле болып, менде как раз компьютер бар дегендей, нормальный компьютер үйде. Все, енді бізге так, бүгін қазір аң аулауға барып қайтатын боламыз. Сіздер достар оған арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Ал мен осы аң аулауға шығайын достар. Так, бізге достар былай қарай бара берсек болады негізі, так, былай қарай бара берейік. Все, все, так, енді бізге осы орман ішіне қарай, жүру керек па? Қалай? Так, мынау не бене? Чё-то қызық екен мынау. О, о, чё-то қызық екен достар мыналар, қараңыздар. Мен саған, о, ассалаумағалейкум, Нубик, сен емес пе анау? Е, Нубикпін ғой мен, Нубик, Нубик. Қайда біліп қойдың? Е, мен сенің подписчигің ғой, мен сенің ютубтағы подписчигің ғой, білесің бе? Фанатың ғой мен сенің. Мен саған өте керемет болды ғой мынау деген, ә? Так, сол ауылға бүгін келгенбіз ғой. Про хакер, Майнкрафт патшасымен. Майнкрафт патшасымен дейсің бе? Кәдімгі Майнкрафттың патшасы. Е, мынау ма? А, осы ма? Иә, иә, сол ғой. Ема, короче, осы біздің артымызда тұрған не екенін білесің бе? Чё-то қызық екен, бірақ не екенін түсінбедім мынау. Немене вообще? Короче, былай айтқанда бар ғой. Анау тұрған көріп тұрсың ба? Қайсы? Анау тұр ғой үстімізде. Е, мынау ма? Иә, иә, сол тұрған көріп тұрсың ба? Сол сағат басқа әлемге апарып тастайтын білесің ба? Ой, қумашы енді, Нубик, мә, сен қайға да кірсең болатын шығар де. Е, жоқ, ай, кірме, құры бар. Шыны ма, құры деген емес? Не десем болады мен саған, Нубик? Қалай кіремін енді? Кірсем болатын шығар. Е, кірмейсің, құр ана жаққа бар. Жынды ма? Кіремін мен ішіне, кіріп көрейінші. Е, кірмейсің де мен саған, құра деймін мен саған. Е, жынды ма? Мен саған келіп тұрмын, адам ұқсап келіп тұрмын ғой, қызық болып тұр маған, кіріп көрсем болатын шығар. Ішінде дым жоқ қой мына, не? Не алдап тұрсың адамды? Е, оның ішіне кіру үшін 10 алмаз беру керексің, 10 алмаз. Е, кетші бар сен, онда промен сөйлесейін бар. Құры, Нубик, қарама маған, не қарайсың, ишак? Қазір, о, ассалаумағалейкум, е, пробек, қалай жағдай? Уағалейкум ассалам, жақсы, шүкір, аман есен, өзің қалайсың? Все, жақсы, жақсы, шүкір. Сол Нубиктен естіп жатырмын енді, сіздер басқа әлемге апарып тастайтын, не мынау, бір әйтеуір бір машина ғой да? Иә, иә, басқа әлемге апарып тастайды осы. Сол, короче, осының ішіне кіру үшін маған бір стак алмаз беруің керексің. Бір стак алмаз? Сен басың сыймады, құры шығар. О, ассалаумағалейкум, хакер мырза, қалайсың? Уағалейкум сәлем, е, қалайсың, Дарвин? Мені танисың ба не? Иә, иә, сені танимын ғой мен деген. Мен бүкіл әлемдегі бүкіл адамдар танимын ғой. Мә, сен молодец екенсің де. Иә, иә, мен сен молодецпін ғой енді. Мен деген хакер емеспін бе? Е, мынаның іші пустой екен, е, адамды алдамасыңдаршы олай. Е, олай ойлама сен. Бұны мен жасап жатқанына бір сағаттай болды. Бір сағат? Бір сағат осыны істей аласың ба? Е, бір сағатта смело істеп беремін. Қызық екен да. Так. Бір стак алмаз беру керек пе саған да? Е, жоқ, е, тегін кіре бересің ғой. Тегін, тегін бәрі де. Е, бірақ маған бір қолыңдағы оружиені көріп қалдым да бағана, соны берсең болар еді негізі. Е, өзің істей алмайсың ба? Сен компьютерші емессің бе да? Е, жоқ, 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 маған берсең болды соны. Е, все, ала қойшы ме. Так, қазір тоқта, қазір ала тұрайын, сен қазір алып мен алып тастайтын шығарсың. Тұра тұр. Е, жоқ, ондайым жоқ. Так, дайындал енді, қазір сені кіріп көремін. Сен құрыңдар, пробек и нубик екеуің кетіңдер бар. Так, о, ассалаумағалейкум, Майнкрафт королі, қалайсыз? Уағалейкум ассалам, е, жақсы, шүкір, аман есен. Е, даусым ұқсайды екен де? Иә, иә, даусым ұқсайды екен, чуть-чуть, ә? Е, бә, сіздікі чё-то көрінбейді екен, не, мен сізді түсініп тұрмын. Ну, машинаның артын қарап көрейік. Мә, саған өте әдемі екен де? Иә, иә, өте әдемі, керемет қой, керемет. Кірсең, мә, саған, сен алтын әлемінен пайда боласың, алтын әлемінен. Алтын әлемінен? Чё за алтын әлем ол? Е, кіріп көрсей сен ішіне. Давай, тегін бе кіру? Е, әрине, маған бағана қолымдағы екі алмаз па, бірден көріп қалдым. Ой, алмаз емес, алтын осындай, алтын не ғой, яблоко ғой. А, осы ма? Давай маған бере салшы осыны. Все, жарайды, ала қойыңыз, давай. Давай, кіру үшін әшейін смело кіріп кете беремін ғой да. Иә, иә, смело кіріп кете бересің, все. Так, алмаңызды аласыз ба или өзім алып кете беремін? Қазірше өзің алып кете бер, кейін шыққаннан кейін бересің ғой. Все, все, жарайды, аман сен болыңыз онда. Давай, мен кіруге дайынмын, сіз дайынсыз ба? Е, сен дайын болсаң, мен дайынмын, давай кіріп кете берсей, өзің. Сен кіресің ғой. Все, жақсы, так. Е, мынаның іші пустой ғой. Е, пустой емес, кіріп көрші сен. Е, жарайды, бәрінікі пустой екен, қызық екен да. Ал, 1, 2, 3. Ема, келдік па не? Ей, келдім ба мен? Или суақта жүрмін? Так, король. Ей? Ема! Мынау енді потолок болды, натура. Натура алты әлемнен шықтым ба мен? Ема, мен киркамды ұмытып кеттім. Мә саған, киркамды әкеле салуым керек еді. Ема, кирка әкелгенде зор болар еді. Мә саған, мына чё-то маған Майнкрафт королінікі ұнады чё-то. Ема, қараңыздар, мына қолмен сындыра алмайтын қандай өкінішті да. Ой, жарайды енді, так, все. Қой оны, ендеше мен қайтадан өзім еліме оралайын енді. Қайтадан ораламын ба точно? Чё-то анау ойланып қалған сияқты. Түн азан болып отыр ма, не болып отыр өзі? Ал, давайте. 1, 2, 3. Ух, ема, келдік па точно? Чё-то іші жарық болып қалыпты. Так, есті, так, есті қолданып қойған ба? О, келдім өз әлеміне. Өз әлеміне шүкір келгеніме. О, сіздікі мәссаған, маған өте-өте қатты ұнады. Сізге қанша теңге беру керек, қанша алтын, қанша алмаз керек, сізге дайынмын беруге. Өй, смело бермей ақ қойсаң болады. Ё-моё, әшейін мен осы ауылға көмек беру үшін келгенмін ғой. Е, жарайды, жарайды, көктем, мәссаған, сізге риза болдым да. Е, молодец, молодец, жақсы, шүкір. Давай, маған жақсылық тілесең болды. Все, сізге жақсылық тілеймін онда мен. Так, сіздің YouTube каналыңыз бар ма? Жоқ, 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 осы видеоны көріп отқан бала сенің арнаға тіркелсе болды. Е, жарайды, мәссаған, өте керемет айттыңыз ғой да. Иә, иә, жақсы, давай, давай енді. Все, так, достар. Енді мынау хакер братан енді маған бағана бір оружие бер деп еді. Все, братан, мен саған әкелдім оружиені. Е, молодец, әкелдің бе? Иә, иә, мә, ала қойшы, так, кіріп кетейін. Е, болған шыққаннан кейін беремін саған, ақ қойсаң тағы. Все, давай, мен кіріп көрсем болатын шығар, е. Кіріп көрсең болады, бірақ бар ғой, өтірік болса маған ренжіме. Маған ренжіме, өтірік болса? Сен қуасың ба? Өтірік болып қалсын десем. Е, білмеймін мен ол жағын. Сен қуады екенсің ғой, е? Сен өзің істей аласың өзі негізі. Анау король братан мықты екен да, сен істей алатын сияқтысың ба, істей алмайтын сияқтысың ба? Чё-то қызық екен да. Е, мен істей аламын, давай, кіріп көрсең болады ғой, кіріп көр, құры. Все, дайым, ал, 1, 2, 3. Ух, ема, келдік. Ба не? Ей, е, ишак хакер, сен мені алдап кеттің осында? Мен қайдан вообще? Е, мына қуама вообще, ей? Е, мына айдала ғой, ей. Мен үйім қаяқта вообще? Так, ей! Е, мынау... Ну, чё-то бірақ мына жақ таныс екен де. Тоқташы. Чё-то шынымен мына жақ таныс екен маған. Былай қарай барып көрейікші, чё-то мына жақта ауыл болу керек вроде, өйткені мен бұл жерге келген сияқтымын, Жалмауыз кемпірді құтқару үшін. Так, чё-то ауыл маған жақынырақ сияқты. Так, так, так. Барып көрейікші мына жақта. О, мынау менің ауылым ғой, так. Қой, онда хакерге барып қайтайын. Так, о, келіп қалдым. Мен саған хакер, бір келе хакер. Қаяққа тығып қалған е хакер, е? Ей, айтыңдар маған, тез қаяққа тығып қалды, давайте. Қолдарын көтеріңдер немесе қазір барлықтарын қырып саламын. Хакер, осындасың ба? Так, чё-то хакер көрінбейді. Мына жерге кірсем тағы да ана жақтан пайда болатын шығар мен. Так, қаяқта анау хакер? Ей, ол қашып кетті ғой бағана. Сен ана жаққа кіріп кеткен кезде ол қашып кетті, күліп-күліп. Сонда ол мен мазақ қылып кетті ма? Е, ол сені мазақ қылып кетті. Мә саған, сонда хакер, мә саған, мә, мә саған керек болса. Уй, оружием оқ отқа алған қалай кетті? Құры бар, ишак бас хакер, е? Мен жыныма тиген қалай болдым, көрсетемін оны ауылға келгеннен кейін. Е, давай, давай, көрсетен, көрсете ғой. Олар келмейді. Мә, әлі келмейді екен ол да. Все, ассалаумағалейкум демей ақ қояйын, жағын амандасып қой, пробег. Сен маған бір стак алмаз ұсынып тұрсың ба? Бір стак алмазға мынаның ішіне кірейін ба мен? Е, бірақ достар, мынаның ішінде бір стактан көп алмаз болуы мүмкін да. Е, давай, давай, келісім, келісім, қазір үйімнен алмазымды әкелейін. Сен осы күте тұр да. Все, все, осы күтеме, давай. Все, достар, қазір мен өз алмазымды әкелейін, тезірек, тезірек өз алмазымды әкеле қояйын. Қазір үйдің төбесінде болу керек. Фу, чувак, достар, что-то бірдеңе сасып жатыр да. Чё, ауылда жедел өліп қалған ба, не беле? О, достар, как раз бізде бір стак алмаз бар екен да. Все, все, давай, тезірек, тезірек жүгірейік. Так, алмазымызды алайық и оружиемізді қолымызға ұстап жіберейік, чтобы алдымызда хакер шыққанда хакердің басын жоқ қылып жіберу үшін, достар. Так, ох, так, так, так. Все, саған бір стак керек қой да? Иә, иә, керек, бір стак, бір стак. Все, мә, ала қой. Так, ана есік қалай ашамын? Анау сандықты көріп тұрсың ба? Иә, осы сандық па? Иә, иә, сол сандықтың ішінде рычаг бар. Осы сандықтың ішінде рычаг болуы мүмкін ба? Ол мүмкін емес пе? Так, ох, все, все, мына ішінде тұр екен, натуре да. Все, давай қазір есікті ашайын. Ал, дайынсың ба сен? Е, мынау алмазыңды алшы, одан кейін бересің маған. Все, жарайды, алмазыңды ала қояйын. Е, айтпақшы, сен мен алмаңды бермеппін ғой, е? Е, е, сол алмаңды бермепсің ғой, айтпақшы, мә, әкеш маған алмаңды. Е, жарайды, мен ала қой. Так, все, дайынмын, ал. Так, ух, ух, так, ал, 1, 2, ух. Мен саған келдік па не? Ой, не, сағат қаяқта, е? Мен қайтадан қайта аламын точно? Чё-то қызықты. Чё-то қорқып тұрмын мен де. Ойбай, сағат жоқ қой чё-то. Мә саған, мынаны қараңыздар, достар. Алмаздың су мына жақта. Е, мә. Мына жақта ойламаппын, осындай нәрсе бар екен деп. Өте керемет мынау, е? Ох, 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 әдемі, әдемі, әдемі. Мә саған кәдімгі фу, алмаз сасып тұр ғой мына жерде. Дейді, достар, ойнап жатырмын. Так, қараңыздар. Ей, мен кирка ұмытып кеттім ғой. Мә, саған тағы кирка ұмытып кеттім ба? Жарайды, енді келесі келгенде, достар, мен кирка алып келе жатамын, достар. Так, мен қайта аламын ба точно? Е, пробег, мен алдап кеттім пробег точно. Давай кіріп көрейік ал. 1, 2, 3. Ема, келіп қалдық па не? Ё-моё, пробег, чё-то мен мынаның ішіне дерзкий екен, бірақ ана ішіне кірген сағат неғып жоқ болып кетті? Е, білмеймін ол жағын. Мен саған сағат жоқ болып кетті ма? Сен чё-то келіп үлгеріп қалдың ғой, ол сағат жоқ болып кетсе қиын болады, өмірің білесің ба? Не болды сонда? Сен соның ішіне өмір бойы қалып кететінін білесің ба? Өмір бойы қалып кетемін ба соның ішінде? Иә, сен бір 5 секундта кірсең, ойбай, 5 секунд емес, 5 минутта кіріп үлгерсең, кірдің, кірмесең өлдің. Е, ма, үлгеріппін ғой, да? Все, мен саған мә лақтырып жіберейін. Все, от души, давай, саған менікі ұнады деген ойдамын. Иә, ұнады, осы Майнкрафт королімен сенікі ұнады маған өте өте қатты. О, Нубик, братан, қалайсың? Уәлейкум сәлем, е, жаңа амандастық қой да? Е, амандастық қой, мә, сенікі чё-то пустота болып тұр ғой іші да? Е, көтің қысы. Е, е, сен маған сүреп тұрсың ба? Е, жо, жо, ойнап тұрмын ғой, е. Давай маған 1000 топырақ бер, 1000 топырақ. Е, қумашы, қандай 1000 топырақ, кетші бір, қандай 1000 топырақ сұрап тұрсың сен менен. Құры бар, қандай 1000 топырақ. Е, мақұл, допустим, бір стак топырақ берші, бір стак. Мә, оған сындыру керек десе, е, иә, сындыру керек десе, болса бар, құры тезірек. Ей, сен маған не қалап тұрсың? Не болды саған? Е, жарайды, жарайды, бош тезірек. Все, так, мен тез кеш батпай тұрып, мен тез-тез мынаны сындырып алуым керекпін. О, все, болды мен, е. Шаршап кеттік қой, сен кездерін шаршадым мен. Сен одан кейін бар ғой, ауылға келмеші сен вообще. Түсіндің ба? Е, кете, кете, кет, кет, бар, кет. Е, жындақ кет деген саған шаршап мен істедім, мә, давай мынаның бәрін ала қойшы. Одан кейін ауылға келмей, түсіндің ба? Е, ойнап жатырмын мен. Не болды саған? Бір стак керек емес маған, бір стак әшейін кіріп шықша болды ішіне. Ой, мақұл, бере салайыншы, мәш, мәш, мәш. Все, ала қойшы болды. Все, все, мә, мә, от души, давай, енді кіріп көр ішіне. Все, давай, кіріп көрейін. Ал, 1, 2, 3. Ух, ема кел. А? Чё? Чё за? Мынау изумрудный әлем ба? Топырақ сый әлем емес па мынау? Е, тоқта, көзін берейінші. Е, чё за изумрудный әлем пайда болған ма? Мә, саған бекер Нубикке ұрыстым мен. Сонда мен Нубик жақсы нәрсе ойлаған ғой да, мен жайлы. Мә, саған. Е, мә, так, чё-то Нубиктен бұндай шығады деп ойламадым мен. Давайте ары қарай секіріп көреміз, достар. Қызық үшін. Болмаса, достар, қазір қайтамай қалса қиын болады бізге. Мә, саған, так. У, достар, қараңыздар, мә, саған, мына кәдімгідей изумрудтар өте-өте көп қой, достар. Мә, саған, достар. Жарайды, жарайды. Мынау Нубиктікі ұнады маған. Шіркін, ай, ең мықтысы Нубиктікі болды. Так, давайте қайтадан кіреміз. А? Ей! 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 Мазга, қалай қайтпай қалдым мен? Тоқташы. Так, не болып жатыр, ей? Мен қайтамай қалдым ба не сонда үйге? Түсінбедім мен. Так, қалып кеттім ба не бұның ішіне мен? Мә, достар, чё-то бәсе Нубиктен бұндай шыға қоймайды деп ойлап едім. Натура сондай болды екен ғой. Ё-моё, давайте енді былай қарай суға қарай секіреміз. Амал жоқ, достар. Амал жоқ, достар, бізге суға қарай секіріп, осы жақта өмір сүретін боламыз. Ойбай, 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 ойбай. Ух. Ух. Ух, ема, әрең деген шықтық қой. Ух, ема. Бәсе, Нубиктен мұндай шыға қоймайтын сияқты еді. Ема. Ой. Я, достар, бүгінгі видео аяқталды. Бүгінгі видео ұнаса, тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Ал сау саламатта болыңыздар. Давайте, достар, Нубикті көрін айырамыз.